аргентинада өткен президенттік сайлауда өзіне әлем назарын аудартқан әсіре оңшыл кандидат хавьер милли бірінші орыннан көріне алмады Бүлітендердің 90 проценті саналып болғаннан кейін қорытындыға қарағанда экономика министрі серхио масса алда келеді бірақ екі үміткерде абсолюттік басымдыққа ие бола алмады массаға электораттың 36 ал мүліге 30 проценттен көбі дауыс берген сондықтан аргентинада қарашаның 19 тоғызында сайлаудың екінші туры өтеді